Өткен жылы Жалағаш ауданында өнеркәсіп өнімдерін өндіру 11,13%-ға артқан. Кәсіпкерлікті қолдау бағытында да тындырымды тірліктерді жетерлік. Сондай-ақ жеке тұлғалардың бірігуімен 40 ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативі жұмысын бастады. Бірқатар ауылдарда жол ауызсу мәселесі шешімін тапты. Бұл туралы аудан әкімінің халық алдындағы есепті кездесуінде айтылды. Мырзабай Ахун ауылы тұрғындарының өткен жылғы әкіммен кездесуінде айтылған басты мәселе ауыз су болатын. Халықтың ұсынысын назарға алған басшылық жыл өтпей жатып мәселені шешуге білек сыбана кірісті. Биыл ауыл халқы толықтай таза ауыз суды тұтынатын болады. Сондай ақ ауылға клуб, емхана салуға жоба сметалық құжаттар әзірленіп тиісті орындарға ұсынылған. Үлкен аудандағы мәселелердің бірі мынау аудандық аурухана мәселесі, жаңа айтып өттім. Соны жаңадан салынса деген. Шәменов ауылындағы мектептің жаңа құрылысы жүру керек, газдандыру жұмыстарының жобалау сметалық құжаттары басталды. Енді осының бәрінің көзі мынау кәсіпкерлікті дамыту ғой. Кәсіпкерлік дамыса, бюджетте толықтырылады. Қазір жаңа айтқанда 7-2 миллиард аудан бюджетінің 1-2 миллиардын біз кәсіпкерлік субъектілері жалпы аудан беріп отыр. Осының көлемін ұлғайту біздің басты мақсатымыз. Елдің халықтың арасында саяси ахуал тұрақты, халықтың жағдайы жақсы, атқарылып жатқан жұмыстарды көзбен көріп тұр. Ауыз су саласы бойынша үш елді мекенде өткен жылы басталса, биылғы жыл үш елді мекенде жүргіземіз. Жалағашта былтыр 37 жеке тұлғаның бірігуімен табыс ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативі құрылған. Елу ел бағдарламасы арқылы 90 миллион теңге несие алған кооператив мүшелері 309 бас мүйізді ірі қараны бордақылауда. Шаруалардың қатарында Мырзабай Ахун ауылының тұрғындары да бар. 2 миллион қаржы алып қазір жұмыс жасап жатырмын. Соған 13 бас мал алып қазір бордақылап, кеше Алтайда өткіздік Алтай сайын. Өте тиімді енді. Тіректі елді мекендер қатарына енген Мәдениет ауылында биыл 3-1 әлеуметтік нысан бой көтеруде. Жаңа клуб, спорт кешені мен балабақша биыл ел игілігіне берілмек. Ел үшін осында игі істердің атқарылып жатқанын көзбен көрген ауыл тұрғындары жергілікті билік өкілдерінің жұмысына оң бағасын беруде. 700 гектар көлемінде күріш дақылын орналастырып жатырмыз. Қазіргі заманауи техникалармен жұмыс жасап жатырмыз. Шетелдік класс деген комбайн, 2 комбайн алдық. Бір самоходный жатқа, магдон деген жатқа алып, шаруашылығында 50-60 адам жұмыс істейді. Таң ауылында кәсіпкерлікті дамытуға ерекше ден қойылған. Былтыр ауыл халқы 22 жоба бойынша 177 миллион теңге жеңілдетілген несиеге қол жеткізді. Мұнан бөлек мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында Таң бөбегі балабақшасы салынып, 22 тұрғын тұрақты жұмысқа орналасыпты. Дегенмен әлде атқарылар жұмыстар жоспарда жетерлік. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында мынау спорт кешенін салу, сол сияқты ауылда мынау көптен бері өзекті мәселе болып жүрген емхана құрылысын бастау, мал сою пункттерін ашу, күріш ақтау цехын іске қосу, нәтижелі жұмыспен қамту және кәсіпкерлік дамыту бағдарламасы аясында осы ауыл тұрғындарына, ықылас білдірген ауыл тұрғындарына несие алуына сүйемелдеу жасау. Былтыр Таң ауылдық округі бойынша ауылдық округ ауданның жалпы алған аудан бойынша есептік көрсеткіштен 12%-ын құрап отыр, соны Құдай қаласа 20%-ға жеткізсек па деп отырмыз. 2017 жылы аудан бойынша пайдаланылмай бос жатқан 20 мың гектардан астам жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Нәтижесінде Аққұм, Мәдениет, Бұқарбай Батыр, Таң ауылдары аумағындағы 15 мың гектар жер инженерлік жүйеге келтірілді. Бұл халықтың суармалы алқаптарды қайта айналымға қосуына мүмкіндік бермек. Үш елді мекен тұрғындары алдында есеп берген аудан әкімі халықтың талап тілегінен туындаған мәселелер назардан тыс қалмайтынын жеткізді. Барлық елді мекендерде де елдің халықтың бірінші айтатыны мынау жол мәселесі көбірек кездеседі. Жол мәселесі, содан кейін ауыз су мәселесі, әсіресе аудандағы шешілмей қалған көп проблеманың бірі мынау электр жарығымен қамтамасыз етудің жағдайы. Көп елді мекенде тозған, қазір мына интернетке көшіп жатыр, интернеттің жылдамдығының төмендігі, кешке қарай электр жарығының күшінің әлсіреп, күш жетпей қалу деген мәселелер көп айтылып жатыр. Енді өткен жылы атқарылған жұмыстардың бәрін көпшілігіміз халықтың алдында айтып отырмыз. Соның көптеген бөлігін біз орындауға, әсіресе жол саласында көптеген жобалау сметалық құжаттарын жасап, біз республикалық бюджетке ұсындық. Жалағаштықтар үшін жағымды жаңалық, аудан орталығын табиғи газға қосу бағытындағы жұмыстар биыл басталады деген жоспар бар. Сондай ақ бірқатар елді мекендерде тозығы жеткен электр желілері қайта жаңғыртудан өтеді деп жоспарлануда. Асқар Тәжиев, Нұржан Мұзарапшин, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.